саламатсыңарбы балдар құтманду күнүңөр менен силер менен кайрадан көгүлтүр экран аркылуу көршіп жатқаныма абдан қуанычтамын. математика сабағына керекті оқу құралдарыңарды дайардаған болсыңыр, ұңғайлы отырып сабаққа жақшылап көңүл бөлгілі. Бүгін сабақта қандай фигуралар көлөмдүү фигуралар болоорун білесіңер, кубдун кырын грандарын салыштырып жыйынтык чыгарып толық бетинин аянтын өз алдыңарча табуыны үйрөнөсүңөр өз алдыңарча кубту жасай аласыңар балдар берілген фигураларға көңіл бұрғыла. Бұл фигураларды топторға бөліп көрөлү Бірінші топтоғы фигуралар жалпақ фигуралар Жалпақ фигуралар тегіздікте жайғашады. Екінші топтығы фигуралар көлөмдүү фигуралар көлөмдүү фигуралар мейкиндикте жайгашат Жалпақ фигураларға қайсы фигуралар кирет екен. квадрат тик бурчтук тегерек үч бурчтук сүйірлер кирет көлөмдүү фигураларға – куб параллелі пипет, шар пирамидалар кирет балдар бизге фигуралар берилди кандай айырмачылыктарды көріп тұрасыңар? Оба, биринчи фигура а б с д квадрат ал жалпак столдун китептин бетине батады. экинчи фигура куб кубдун бети квадраттардан тұрады. алар кубтун грандары деп аталат куб столдың бетіне бір граны менен жайгашат Қалған грандары столды жатпайды. Мейкіндікте болушат Кубтың екі чокусун тұташтырған кесінділер, кубтың қырлары деп аталады. а б бс сд ад бк к ф сф ф Ф-Е, д е к н н э а н кубтун балдар дағы эмнени қошымчалай аласыңар балдар өзүңөр сүрөттөн көріп тұрғандай, а н к н н э кырлары менен сызылды Анткені математикада көлөмдүү фигуралардың сүрөтү берілгенде, Бізге көрінбеген қырлары үзік сызық менен берилет кубтың беті бірдей алты квадраттан тұрат. алар кубтың грандары деп аталышат куб столдың бетіне бир граны менен жайгашат қалған грандары столдо жатпайт алар мейкиндикте болушат азыр ар бір гранын белгілейлі. А, Б, С, Д, Б, К, Ф, С, С, Ф, Е, Д, Б, К, Н, А, К, Ф, Е, Н, А, Н, Е, Д. Демек, кубтун 6 граны бар болот екен. Эми балдар, кубтун толық бетінің аянтын таап көрелі

А көйтілген А. Емі берілген санды формулаға қойып есептейбіз. s 1 барабар 4 сантиметр, көйті 4 сантиметр, барабар 16 сантиметр квадрат. Демек, кубтың бір ғранының аянты 16 сантиметр квадрат екен. Емі кубтың жалпы бетінің аянтын табабыз с барабар белгисиз деп жазабыз эсти кантип табабыз биз кубтун бирдей 6 граны бар экенин билебиз демек жалпы аянтты табыш үчүн эс бирди алтыга көбөйтөбүз эми формулага коюп эсептейбиз эс барабар 16 сантиметр квадрат көбөйтүү алты 16 сантиметр квадрат менен алтынын көбөйтүндүсү 96 сантиметр квадрат болот. Акырында жообун жазабыз. Жообу S баравар 96 сантиметр квадрат. Биз кырлары 4 сантиметр болгон кубдун жалпы бетинин аянтын таптык. Балдар, бизге көлөмдүү фигуралардың аянтын табуға қарата маселе берілді. Кубтың қыры 3 сантиметр аның толық бетінің аянтын эсепте дейт кантип эсептейбиз Бізге қайсы фигура беріліптір? Бізге куб беріліптір. Кубтың қыры қанша сантиметрден екен? кубтун қыры, 3 сантиметрден екен. Бұлар белгілі. Бізге эмне белгісіз? Бізге кубтун толық бетинин аянты белгісіз екен. Қан тіп чыгарабыз Біз менен кошо саадат менен сайқалда да чыгарат кемесі қандай жоуап жооп алды қарап көрөлү саадат кубтун толық бетинин аянты 54 см квадрат десе, сайқал 9 см квадрат дейді. Гемесе тура шығарды деп ойлайсыңар. Гелгілі, текшеріп шеріп көрілі. Куптың қыры 3 см дейді. Бұл белгілі. Аның толық бетінің аянты белгісіз. А бара бар 3 см деп жазабыз. С бара бар белгісіз дейіз кубдун толық бетінің аянтын табыш үшін, биз кубдун бір граннын аянтын таап алшығыз керек s 1 белгісіз. s 1 барабар а көбөйтүлгөн а дейбиз s 1 барабар 3 сантиметр көбөйтүү 3 сантиметр Баравар 9 сантиметр квадрат кубдун толық бетінің аянты 6 квадраттан тұрады деген біз. Демек, S бара бар, S1 көбейтілген 6. Емі формулаға қойып, есептейбіз. S бара бар, 9 сантиметр квадрат көбейті 6. 9 менен 6-ның көбейтіндісі 54. 54 сантиметр квадрат болады. Ақырында жоуын жазабыз. Жоуы с барабар 54 сантиметр квадрат эми балдар біздің жооп менен саадат менен сайқалдың жообун салыштыралы балдар саадат кубдун толық бетінің аянтын 54 см сантиметр квадрат деп тура тааптыр а сайқал эмнеден қата кетерді деп ойлойсуңар ал емнені еске алған емес ова сайқал кубтун бир эле гранынын аянтын туура таап кубтун алты грандан тураарын эске алган эмес балдар бізге тапшырма берилди кубтун толық бетинин аянты жүз элүү сантиметр квадрат болсо кубтун қырын тап дейт кубдун толық бетинин аянты канча экен кубтун толық бетинин аянты 150 см квадрат бұл белгилүү S барабар 150 квадрат кубтун кыры белгісіз екен а барабар белгисиз кубтун кырын кантип табабыз кубтун кырын табуудан мурда биз кубтун 1 гранынын аянтын табышыбыз керек биз Кубтың толық беті бірдей 6 грандан тұрарын билебиз эс 1 барабар эс бөлүнгөн алты деп жазабыз Емі берілген толық беттің аянтын формулаға қойып, эсептейбиз эс 1 барабар bara var, 150 квадрат бөлүнгөн 6. 150 элүү сантиметр квадрат 6 алтынын тийындиси 25 сантиметр квадратқа барабар болады. Кубтың бір гранының аянты 25 сантиметр квадратқа барабар екен. С1 барабар А көбетілген А, Эми ойлын 25 саны қайсы 2-1-дей сандың көбетіндісі болады. Оба, 25, 5 менен 5-тің көбөйтүндүсү 25 беш сантиметр квадрат барабар 5 сантиметр көбөйтүү 5 сантиметрге жообун жазабыз bara а бара бар 5 беш сантиметрге балдар біз бұл тапшырмада кубтун толық беті белгилүү болып, қыры белгісіз болған учурду қарап көрдік. демек кубтун кырын табаардан мурда биз бир гранынын аянтын таап андан кийин гана кубтун кырын таба алат экенбиз балдар бизге маселе берилди айбек кыры он эки сантиметр болгон куб формасындагы кутунун сыртына кагаз чапташы керек кутунун беттерине канча аянттагы кагаз сарпталат балдар маселе эмне жөнүндө экен маселе куб формасындагы куту жөнүндө болуп жатат куту кандай формада экен куту куб формасында экен кутунун кырынын узундугу канча экен кутунун кырынын узундугу он эки сантиметр экен бул белгилүү а эмне белгисиз Құтуның беттеріне қанша аянттағы қағаз сарпталары белгісіз екен. Біз маселенің қысқача шартын жазалы. Қыры 12 см екен, А бара бар 12 см деп жазалыз. Біз құтуның беттеріне қанша аянттағы қағаз кетерін таварда мұрын, бір ғыранының аянтын таушығыз керек. Әс бір бара бар белгісіз дейбіз. Анан с барабар белгисиз дейбиз биринчи кутунун бир бетинин башкача айтканда бир гранынын аянтын табабыз Бізде маселенин берилишинде куб формасындағы куту деп айтылды кубтун грандары бирдей квадраттардан тураарын биз билебиз демек бир грандын аянтын кадимки квадраттын аянтын таба турган формула менен табабыз S1 бара бар, A көбейтілген A. Эми формулаға қойып, шығарауыз. S1 бара 12 сантиметр көбейті 12 сантиметр. 12 менен 12 нің көбейтіндісі 144 сантиметр квадрат. Біз күптің толық бетінің аянтын тауының формуласын естейбіз. S бара бар, S1 көбейті 6. Бізде Құты күп формасында бір оқ үстіңкі грайн жоқ. Айбет 5 әлі гранға қағаз чаптайды. Демек, біз S1-ді 5-ке көбейтшіз керек. S пара бар, S1 көбейті 5 дейбіз. Дағы лі сандарды формулаға қойып, есеп дейбіз. S бар, 144 сантиметр квадрат көбейті 5 144 менен 5-тің көбейтіндісі 720. 720 см квадрат болады. Ақырында жообын жазабыз. Жообы қутуның беттеріне 720 см квадрат аянттағы қағаз сарпталады. Балдар, біз бұл маселеде куб формасындағы қутуның сыртына қанша қағас сарпталаарын тиешелі формулалардың жардамы менен таптық. балдар келгілі, көлімді фигуралар бойынша, білімдері бісті бұшықтайлы. анда берілген суроолорго жооп бергенге аракет қылғыла. Бірінші суроого құлақ салғыла. Көлімді фигуралар қайсылар, қана ойлонобуз Тура жооп в варианты көлөмдүү фигуралар куб параллелепипед шар пирамида кийинки суроо кубтың бети бирдей канча квадраттан турат жакшылап ойлонобуз туура жооп б варианты анткени кубтың толук бети бирдей алты квадраттан тұрады. кийинки суроого құлақ салғыла. кубтың қанша қыры бар қана ойлонобуз Тура жооп а варианты кубтың он эки бар кийинки сұрақ кубтың қыры 2 сантиметр болса, толық бетінің аянты қанша Қана ойлонобуз Туыра жоқ, г варианты. Кұптың қыры 2 сантиметр болса, 1 бетінің аянты 4 сантиметр квадрат. 4 сантиметр квадратты 6-ға көйтсік, 24 сантиметр квадрат. Демек, кұптың қыры 2 сантиметр болса, толық бетінің аянты 24 сантиметр квадратқа барабар болот экен. Балдар, сұйқырду кубик же болбосо, рубиктин кубиги жөнінді билгиңер келеби келгиле анда білгім келет рубрикасынан Рубиктің кубиги жөнінді маалыматка көңіл бұралы. Дүйінегі кеңири таралған баш катырма оюнчук 1974 жылы венгриялық профессор эрнио рубик тарабынан істеліп шыққан. ал бұл оюнчукту студенттерге теманы түшүндүрүү үшін ғана жасап алгач аны оқу құралы қатары пайдаланған. рубиктин кубиги 6 жағында 9 гичинеке кубиктер өз ара байланыштырылып орнолгон ар бір кичине кубик бір түсті болот Ойындың мақсаты рубиктин кубигинин ар бір бетін оқшош бир түскі келтіруі болып саналады. балдар дейін жыйынтыктайлы Бүгін сабақта көлімді фигуралар деген эмнелер экенин алардын жалпак фигуралардан айырмасын кайсы фигуралар көлімді фигураларга кирээрин билдик алардын ичинен кубду мүнөздөдүк кубдун кырын гранынын толук бетинин аянтын табууга үйрөндүңөр жана ушул билгендериңерди колдонуп кубту қағаздан жасап көргүлө жана анын грандарының жалпы аянтын тапқыла. андан сыртқары өз алдыңарша оқу китебиңерден кубтун қырын грандарын толық бетінің аянтын табуға қарата тапшырмаларды іштеп, машық қыла. балдар уақыт ұчқан құш демекчи бізге бөлүнгөн уақытта білімбей соңына келіп жетті жетти көгүлтүр экран эмки сабақтан жолугушканча сақ саламатта болғыла